Филиппинде су тасып, лай көшкіні жүруі мүмкін себебі ел астанасы орналасқан ең үлкен арал Лусонға дүлей дауыл жақындап келеді. Сондықтан тұрғындарға су көлігімен ашық теңізге шықпауға кеңес берілді. Естеріңізде болса, таяуда Филиппин елінің кейбір өңірін топан су басып алған еді. Салдарынан 30 адам ажал құшты, тағы бірнеше тұрғын із-түзсіз кетті. Олар әлі күнге дейін табылған жоқ. Ал мыңдаған адам баспаналарын тастап, бас сауғалауға мәжбүр болды. Сонымен қатар елдегі ірі қалаларда мектептер жабылды. Көшелерде кептеліс пайда болып, көлік қатынасы қиындаған болады.